көрсетілді. Мысалы кезде мен айтпағым осыған дейін алтын көпір деген алып сөз жаздым. Ол ғалымның есіне шығып жатыр, өзі газетіне. Мына орысшасын осы рас деп аударып, 4 деп алып сөзім бар. Мен айтпағым осы жерде кәдіміз Бихановаға жаңа тоқталдым. Солар. Мен бір сағаттан ежігім келген, осы кітапты шығарып алып кетіп өз ғалымызға. Бұл кәдіміз ағам, Ахмет Байтұрсын, біздің енді ұлысталымыз, 100 жылда университетте тұрды. Осы Ахмет Байтұрсынды біз Алматыда шығармастан бұрын, кәдіміз ағамыз Бішкекке шығарып, Қазақстанға барып осының әңгімесін тартқан болатын. Соны осы ішінде жаздым. Ол кісі мына сіздерді мұғалімдер съезі деген болады 26 жылы. Сонда Ахмет Байтұрсын бармай шақырып, Қазіргі осы баяндама жасатқан. Сол баяндама сіздердің әркесінде кәдіміз ағамаған тапсырған болатын. Мен соған бересіз. Соған әрекеттің әруағына қозғалдансын. Бір ауыз айта кетейін. Мынау кітаптарда естіп қалып едім. Ахмет Байтұрсынның кітабы Нақылай Жуан деген біздің олдар ресейлік адамдарымыз жалпы қазақтың, қырғыздың, татардың, башқұрттың, өзбектің барлық етекенін өздеріңіз білесіздер ғой. Ол 7-ші жыл, 8-ші жылдары үлкен террор дейміз. Сталиндік үлкен террорда бәрі құрбан болды. Көп жұмыстар жүріп жатыр. Біз енді біз жаңадан кейінгі бізде бұрын қазақтар Торғай алашордасы деген болған, Семей алашордасы деген болған, 2 жыл 3 ай жұмыс істеген Батыс алашордасы деген болған, бірақ Жетісу алашордасы деген кейінгі болмаған. Оны енді қазір зерттей келгенде бұл Жетісу алашордасы деген түгел қырғыздарға байланысты деген. Жаңа айтып отырған Зайнетдин Құрманов кітап жазды. Киргизский филиал партия алышты. Біз қазір үлкен зерттеу жасап жатырмыз. Алғашқы зерттеуімізге біз Қырғыздағы ағайындарды кіргіздік. Осы туралы қазір үлкен архив документтері болады. Құдай қаласа бұл кітап толыға береді. Сонда мен екеуінің ғана атын айтып өтейін, сіздерге қатысы шығар еді. Қырғыз ағайындар. Енді жаңағы айтқан Ишанова Арбайт бар, ол бәрі жақсы білесіздер, Қасым Досановтар бәрі жақсы білесіздер. Дүр Сауранбаев деген сіз естігеніңіз бар ма? Дүр Сауранбаев жаңағы сосын Қасым Досанов бар, мына ішінде мына шамалық қойдым. Осындай болашақта үлкен жұмыстар жүргізілмекші. Сонан кейін мысалы Халил Османов 3 жылды шығарып, ол кісі табиғаттану деген оқып жатқан Ташкентте Сабылден мұғалім профессор болып келгенде бұл кісі биология деген оқып, зоология деген оқып жатқан сосын анатомия деген оқып жатқан. Жаңағы мына врач ағамызға бұл кітаптың ерекшелігі сол, бұл кітаппен қырғызда Сабылден оқып жүргенде түркістан астық деген білесіздер ғой, 1924-25-ке дейін барлық тұлғалар Ташкентте бір тудың астында болды. Сол кезде қырғызда, түркіменде, қарақалпақта, қазақта, өзбекте, тәжікте бәрі осы кітапты оқыған. Жаңағы анатомия деген кітап қазір осыдағы 600 келім бар екен, біздің медиктер осының ішінде 100 келімді қайтадан қазақ тіліне кіргізіп жатыр. Мен ойлаймын, мына ішіндегі келімдер қырғыз тіліне пайдасы болады ғой деген сияқты. Енді оның сыртында әшекейлер деген энциклопедия шоқып шығардым. Қазір бірінші томды шығарма шығып жатыр. Мына әдебиетшілер есімдегі есіп алып кетіп, екінші өмірдің ортасы деп аталады. Мен әшекейлердің ашық сайтынан энциклопедиясын арнайы алғызып, біз осыны үлгі болып, мына бірінші томда ісімді көрдіңіз ғой. Бұл мәселеде бұның ең қызығы үшінші кітап болып тұр. Үшінші кітап 60-шы жылдар 60-ті. Яғни әшекейлер байтұқтар, Шығыс Айтматовтар, басқа да біздің атақты, біз жаңағы үшінші томда қазақ францфильм туралы атақты сіздердің актерларыңыз, режиссерларыңыз туралы үлкен тарау беріп жатырмыз. Бұл 1960 жылдан 1975 жылға дейін, яғни 60 дейміз ғой енді,
бар. Бірақ 1960-тан 1970-ге дейін бізде көп қайтадан өзбек заманы болған, сол 3 жыл осымен аяқталған. Енді айта берсеңіз ғой, мынау Жұрт-Жүйдің қашағы деген кітап, бұнда неге сіздерге алып кету мүшелу, бұл жаңағы бізде үлкен Алай бес ақын деген бар, Нұрып ақын, Қашаған ақын, Ақтан ақын деген ақындар, соның текстологиясы бар. Сосын мысалы бізде үлкен проектін жүріп жатыр. Бізде мысалы Байтұрсынды айтсақ, Ишанбай Қарабайды айтсақ, Тынысханды айтсақ, басқаларды айтсақ, Мағжан, Бекірат деген сияқты, бұлардың бәрі бұл айтқанда либералдар. Яғни жәкешті білесіздер, бұл жәкешті деген бар шығарсыз. Ал енді хадисшылар деген болады. Мысалы мына Ахмет Байтұрсыновтан бұрын әлде шығарған, мына ішінде әліппесінің оригиналын бердік. Бұл кісінің бұл кісі қадим. Бұл кісінің әліппесінің ерекшелігі сол, соның өмірінде Құранды қалай өтеді. Ал енді ең хадисшылардың ең үлкен Өбәшир Ақтарази деген қазақ Жамбылдан шыққан. Бұл кісі неде Ауғанстанда бізге Сталинға соғыс жүрген кезде Өзбекстандағы Қазақстанға қарсы екінші майдандашылар болған. Үлкен әскерлер сақтаған, бірақ кейін осы Ауғанстан түрмесіне түсіп, кейін 20 жыл Египетте өмір сүрген, сол кезде 20 кітап жазған. Есімдеріңіз бар шығар, бізде Шәкәрім, Мұхаммад Қараш, сосын тағы көптеген ақындар бар. Олардың бізде 15 жыл қазақтың сөздерін шығарамыз. Соған олар еңбек алған. Сол қазір осы айтқыштардың еңбектерін сөздерін кіргізіп жатырмыз. 15 жылымыздың 16-17 жылында айтылады. Бұл жаңағы араб парсы сөздері, діни сөздер қайтадан қосылып жатыр. Болмаса мынандай Түркістан әскери ұстындар деген кітап шығарды. Ол қазір бізде алаш медиа, ас медиа деген сайтымыз бар. Сонда тұр, бұлардың ішінде бүкіл немістік тұтқынға түскен қазақтардың бәрі бар. Осыны сіздерді пайдаланып, мынау немістік тікелей архивінен алып, Германияның түрмесінің архивінен алып жариялап жатырмыз. Бұның ішінде бүкіл түркі халықтары бар. Мысалы Жорғай дегеніміздің қайраткеріміз. Осыны 12 томды шығарып қойды, Әлкен Мұхаммедовтың 15 томды шығарып қойды, Ахмет Байтұрсыновтың 12 томды шығарып қойды. Сол сияқты Мұстафа Шоқайдың 12 томның ішіндесі бар. Неміс Германиядағы бүкіл түркі халықтары алғашқы кезде 41 жыл білесіздер ғой. 41 жылдың аяғында бәрі немістің тұтқын болды. 6 миллион 7 миллион адам түсті. Соның бәрі Мұстафа Шоқай деген қайраткеріміз тұтқын болған. Осылардың бәріне қаржы ұсталып берген. Осының ішінде көптеген өкінішке орай ол кісілер соғысып кеткеннен кейін екінші рет Сталиннің лагеріне 10 жыл қамалып, көпшілігі сонда қайтыс болды. Бірақ бақыт қырғыздарында осының ішінде несі бар. Біз құлпытастар сөйлейік деген қазір үлкен сериямыз бар. Мынау надгробный надпись дейміз ғой. Құлпытастардың бәрін қазір оқып, қайтадан жасап жатырмыз. Бізде 25-ші жылы тың игеру деген, 53-ші жылы тың игеру деген науқан болған. Сонда әдейі мынау Украинадағы, Беларусьтағы, Орыстағы келгенде, біздің тың игереміздің Целинаға келгенде, барлық құлпытастарды алып, фундаментті жүрген. Қазір біз сол технологияны алып, фундаменттен шығарып, фундаментке құйып кеткен құлпытастарды қайтадан оқып жатырмыз. Осыны өзіміздің проект бар еді. Мынау Артур кішінің толматыласы Қарекет. Қарекет кітабы көрдіңіз осыны. Осында бізге естіп қалып келдім. Бүгін қазір ташкентте беремін. Жалпы мәселе әлі де зерттеледі, бұл кітапты қайтадан басамыз. Жалпы бізде мыңнан аса кітап шықты. Бәрі қазақ түркі халықтарының тарихында мынау мен өзім лингвист болғаннан кейін қазақ тілінің антологиясы деген серия ашып, мынандай 15 кітап шығардым. Бәрі саты бірдей, көлемі бірдей. Екеуі 16 менің мүмкіндігім болды. Ахмет Байтұрсынов, Жабдықай Жуанов деген осыдан басталады. Әрі қарай Сейіт Нұрғызбаев, Өңкей Балақбаев, Әйелі Мұсабаев, Шора Сағынбаев, Әбөді Қайдар, Рамирасовты кете бердік бәрі. Мына мен өзім кітабым, текстологияға байланысты, ендегі уақыт жоқ. Өзім оның үстінде повестерім бар, романдарым бар, пьесалар
сұрағым бар, бәрін біле алмай жатырмын. Олай болса мен қазақ тіліндегі этимологиялық сөздігін бірнеше томда жасап бердім. Уақыт болса әрекеттес қойды. Оны жаңағы Кәрпес ағамыздың қазақ тарихынан деген кітабы, Юнусалиптің текстология деген кітабы, Юдахин сөзіндегі ғылымын айтып жүрмін. Ең бірінші мақалам шілде деген мақаласы бар. Шілде деген білесіздер, айтамын. Шілде деген басын қарт деген сөз. Соны жазып отырып қарап отырсам, Юдахин сөзіне тауып отыр. Бізде қазақта тек жазғы шілде бар. Сөйтсем, Юдахин сөзінде бар екен, қаңтардағы мұрат айы деген. Сосын сіздерде қырғызда мақал бар екен, жазғы шілдеде сусақта, қысқы шілдеде қусақта деген. Ал қазақта қаттың суық айтылмайды. Тек қана жазғы шілде деген ай бар, бізде 40 күнді сол шілде деп айтамыз. Міне сол біздің тіліміз, тарихымыз ортақ болғаннан кейін әрқашан әдеби тіл, тарих деген мәселе ешқашан бөлінуге болмайды. Бәріміз ол бір қалыппыз. Торғанға берген кітабымда ал сөзінде жаздым. Қазақ қырғыз бір туған, белгілері бір болған деген мақал шағым. Ана жігайсының бір ұл шақ кісіне берді. Кітаптарға солай оқысам, солай айтқан. Мен бәріне сәттілік тілеймін. Институттың көркеюінде, осы ауылдардың ортасындағы мысалы Қабекең бар, Ташекең бар. Біз өмір бойы былайша айтқанда кісілерді ұстазып тұрып, Махамбетті білесіз, Өзбекстанда Махамбет деген жігіт бар, Москвада Шерасанда Егоров деген жігіт бар, Москвада Әли бар. Қаншаны біз арасында біздің ғылыммен айналысып уақытымыз жоқ, жазушылықпен айналысуымыз жоқ, музей аштық. Енді жаңағы бізде ата-бейіт деген жасап жатырмыз. 15 гектар жерде үлкен ата-бейіт болады. Енді біздің ашқан жаңалығымыз, оған дейін қазақтың 1,5 миллион адамы ашықтан қиылып жүрген болатын. Біз қазір соны 7 миллионға жеткіздік. Поименно 7 миллион адамның атын жазып қоямыз. Коммунистік партияның, Совет үкіметінің қазақ халқына істеген қастандығы 1916 жылдан бастап 1961 жылға дейін қазақтың жаңағы Хрущевтің заманына дейін қазақтың 7 миллион адамға күрделенді. Тартып кеткен. Сол 7 миллион адамның қазір жұмысқа қосып, арыс, медиа, кіздер жасаңыздар, соның ішінде барлық материалдарымыз тұрады. 7 миллионның аты жөнді тұрады. Сонда сіздердің бүгін әлі көрсетіп жатқан құрметтеріңіз, сіздердің осындай хикматтарыңыз бізге үлкен шабыт береді. Олай болмаса біз қазақ тарихынан, қырғыз тарихынан, қазақ әдебиетінің тарихынан, қырғыз әдебиетінің тарихынан, қазақ тілінің тарихынан, қырғыз тілінің тарихынан әлі талай жаңалықтар ашамыз деп ойлаймын.